Асыр каналында Тояну нұқтасы тапшыруы есенісіз. Хайлы кеш, мұхтарам жемайыт. Алда яңғыраған фикірге қорашығызны түймел арашада жеткере аласыз. Ешілге басып келеші өгізіні, қызылға басып келешмей өгізіні. Оқ, нейтралитет формасында, фәнді сабы мен әлі селі башыламады, енді сіз қызылға баса башыладығыз. Россия мектеплерінде туған тілдерін үйрену ықтиярыға қолдыру тұрындағы қанун үлгісі Россия думысында. Иртеге қоралашақ. Біз шушы күнге де келіп жеттік. Башта күз күні деп күткендік, енді қазір иртеге. Шынанда, бізді дұлқынланабыз, біздің қараушыларда дұлқынланадыр. Біз енді бік қызуғына сөйлешіп олдық, ұзған атынада компромисқа келіп жеткен еді. Компромис деген сөзлер яңғыраған еді, Айрат. Қойсы ұшырақта компромис бұлырға мүмкін деп есәплесін? Жоқ, міне, компромис дегені ол яңа редакция, хам ол яңа редакция білен қалық ризалыш, хеште ризалашмай. Әйтік, бұл компромис болды де, яңа редакциясы қабыл етілді, хам бұл біздің үшін әлбәтті нашар сценарий. Ол уақытта нәрсе болы. Бірінші шыратта туған тілдер, олар оқу планының мәжбүрілішінде оқытылыр, әмі анда тілдерінің сайлау құқығы болар. Рус тілін сен сайлайсың ма, татар тілін ма, чуваш тілін сайлайсың ма. Хам дәулет тілі бұл закон проект бойынша, ол аның статусы белгіленмеген. Яғни, бұл закон проекттан соң Мағариф министрлігі, федерал Мағариф министрлігі білен әлі сөйлесулер алып барыла ала, хам бұл сөйлесулер негізінде в госларға федерал дәулет стандартларына республикаларының дәулет тілләрі мәжбүр үлішке кіртіп бола. Яғни, мұның бойынша сөйлесулер әлі алда болырға мүмкін. Бұл нашар сценар болса. Яшы сценар бойынша бұл законы проект башқа республикалардан болған депутатлар аны қабыл етмей, аны күзге қалдыралар, хам күзден сынәлі сөйлесулер барыр, хам бәлкі ол законы проект әлі өзгәрір. Милетлер осылықта думада 20% қана сұма көре бұл яқшы сценарий барып шықмас деп ойлаймын. Сынанда бұл құрқыныш вариант енді, сүнкі әлі бет татарлар өзләрі, хам 30% қатнаш ғайлы балалары, оларың ата-аналары рәхәтләндіріп, туған тілі ұрыс тілінде оқытамыз деп ғариза берешекләр. Мұндай вариант әзір сынау. Енді қазанда ең яманы мәне шушы. Біз әлі оңа әйләніп қайтырбыз. Венер, мәне бұл айырақ не мағат. Бізге теге юғары теге сүйсенгісі ярының асылынды. Мәне шыңға көре асыл мақсатына. Міне бейт біздің ілік татар шәһәрде де, Қазанда, Уфасында, Троицкиларда, Шилебізінде татар мәктепләрі болған. Біз әлбәтті татар тілін предмет болара үйренірге, аны мәжбүрі болса, ләкін ұлғына хәл етмей, башқа предметларында, тіп предметларын өзі біздің тілде. Әгер де татар тілінде болайкен, ұл уақытта бұл біздің билетімізді сақлауға да, тілімізді сақлауда да бик те мүхим фактор. Мұнда тіл біленгіне, айрым тіл біленгіне, үйрену біленгіне әлләні артық алға кетіп болмай. Мүмкін мен дәуам етіріп. Хам дәулет дәрежесінде татар тіліндегі болған мәктеплерін ұсыршы концепциясы керек. Хам бұл Татарстанда бір закон болырға дейш. Хам мен сізге мұны мәржағат етіп әйтем. Бұл жемағатшіліктен көптен болған енді сұрау хам проблема. Татар тілі мәктеплерін ұсыршы концепциясын түзу. Шының негізінде ғына біз бүгінгі татар мәктебінің проблемасын шеше алабыз. Менімше компромисс деген түшінше, ол сөз ғ компромисс ол, екі уақытта да бір қадар дүрісілік болғанда өзара келешелер. Екі уақытта бір қадар дүрісілікті, бір қадар ялғышылықты. Әбізнің Татарстан мәселесінде бұл әзгейетті, бізнің 100% бізнің дүрісілік. Біз Россияның законларынан, конституциясынан тойып олмайбыз. Әбізге қоршы шығушылар 100% законсыз шығылар. Шының үшінде бір ненде компромисс болырға мүмкін түгіл. Бік тұры етіп конституция яқылы. Анасын, тағын әйттілер мені бірі де процент деп, тегінде оңа кеткен шейді күзәлі дәулет думысының милетлер үші бұнша комитет рейсі Елдар Ғилмеддейініф 90%-қа ұқтақ тіл табылды. Тек әлі үшілі бітірге керек, деді Владимир Путин. Отаналарын сайлау құқы бұларға тиеш деген сөзін өтеешек біз деп білдірді. Россияда шыннан да милетлерінің зұрлығын, бәхәсін білселер, бізіне өзлеріне тин күрі үйіқ. Үмітсіз шайтан дейлері, Сарау Бұшан құра, біз ұшанып тұрабыз, бәлкі әлі бар-бар нұқта құйылмаған. Фәнді Сабайдегіз видео езма қара, бұзы қанары дауам етір біз. Тіл мәселесі бік зұр шаушу кетірді.
Татарстанда ғана түгел, Россияда да. Россия ул нәрсә? Ул бит җир генә түгел, территория түгел. Россия ул халыклар. Шуның өчен шул тел мәсьәләсе ул бик авырдан килде и ничек дип әйтим? Удмуртлар Татарстанда яшәүче удмуртлар бу теманы тоже бик якын күрделәр үзләренә һәм без әлбәттә шул дәүләт теле буларак татар телендә сакланып калсын дип торабыз һәм икенче позиция безнең туган телебездә сакланып калсын дип. Удмуртияда икенче төрлерәк карыйлар бу ситуацияга, аларның үзләренең мнениеләре бар, һәм ләкин без Татарстанның удмуртлары шундый мнениедә торабыз, ул безгә кирәк дип инде. Биредә әйтелде, туктады, биредә әйтелде, менә без шундый процент, 20% дигәндә дә без шулай гына аз гына дип һәр халыкның үзенең милләтлеге, татарының татарлыгы, урысының урыслыгы, чувашның удмуртның удмуртлыгы 100%. Шулай дип хәл итәргә кирәк. Менә баягы сүзен әйтәм. Кабатлап. Милли үзаң турында әйтәсезме? Әйе. Безнең депутатлар думада 100% бу законга каршы тавыш бирергә тиешләр. Һәм алдан ук халыкка шул фикерләрне әйтергә тиешләр, шулай торабыз дип. Без моны иртәгә беләчәкбез инде, алдан берәй бер дә әйтә алмыйбыз. Хәтта безнең кем исем белмим. Утмурт кызы диделәр инде аның. Хәзер менә матур татар сөйли, рәхмәт. Һәм менә безгә, менә монда Татарстанда утмурт бар икән, мари бар икән, чуваш бар икән, аларның милли ихтиҗларын бөтенләй тәкъенәгатләндергә, мәктәпләрен, аннан соң теге мәдәни яктан башкалардан менә бу яктан без үрнәк булырга тиеш. Форма теге показны күрсәтмә рәвешендә түгел, чынлыкта. Ну бездә инде билгеле бер дәрәҗәдә бара. Мин беләм, менә Утмуртияның үзендә Утмурт мәктәпләр юнып сакланмаганда безнең хукмара башка якларда Утмурт мәктәпләр сакланды. Моны дәвам итәргә кирәк. Һәм менә төрле модельләр турында сөйләргә мөмкин бит. Менә Татарстанда без телләр өйрәнүдән, телләр өйрәтүдән курыкмыйбыз. Шыннан да бездә менә 100 чуваш мәктәбе бар, 25 удмурт мәктәбе бар, 20-дән артык мари мәктәбе бар. Әмма чувашларның чуваш телен өйрәнүе ул бит Татарстанның таркалуына китерми. Киләсенчә, безнең татары татарча өйрәнде, чувашы мари удмурты без берләшәбез генә, чөнки алар беләләр. Әйе, бу Татарстан дигән республика, әмма монда удмуртның да, марийның да, чувашның да хукуклары бер тигез дәрәҗәдә саклана. Россиядә дә бу нәрсәдән куркасы түгел иде. Татарның татар телен өйрәнүеннән Россиягә зыян юк. Кавказ халыкларының үз туган телләреннән телләрен өйрәнүеннән ул илнең бердәмлегенә безнең фикеребезчә ул бернинди дә зыян китермәде. Гомумән, билингваль укыту системасы хакында сөйләшү бүгенге заманда инде бөтен дөньяда полилингваль турында сөйләшәләр. Шулай бит ике тел генә түгел, 3, 4, 5 тел өйрәнәләр балалар кичкенәдән үк шулай бит. Ни өчендер бездә әлегә кадәр ата-аналарда күбесендә нидер курку бар. Моны да әйтеп узарга кирәк, чөнки дәүләттән генә булмый. Бер ялгыш китте. Ес чуваш мәктәбе, ничәдер удмурт мәктәбе ди. Бездә татар мәктәбе дә икәү генә калды республикада. Кая калсын? Бер чуваш мәктәбе юк, бер татар мәктәбе юк дип әйтергә була. Удмурт мәктәбе юк. Барысы урысга күчте. Урысчага күчте. Юк бүген милли мәктәпләр Татарстанда. Алар удмурт телен һәм чуваш телен фән буларак кына өйрәнәләр. Укытып кына милли мәктәп була алмый җәмәгать. Без инде бүген бу турыда сүз алып барабыз, әмма чынлыкта бездә менә 3 телле халыклар, ул безнең шушы чуваш, удмурт, мари халыклары, чөнки барыбер Татарстан Республикасында аларның тел өйрәнү хукукы саклана. Алар рус, татар һәм үз туган телен өйрәнүне тәэмин итәбез. Әндәс әфәнде, мин дә төзәтергә тиеш менә әле. Мин бая әйткән ул 20% без ашчылык дигән ул алай булырга тиеш дигән түгел. Ашчылык бу тәшкил иткән Россия милләтләре, күпчелек тәшкил иткән башкалар тарафыннан думада сытылып китсә, тапталып китсә, бу бит демократия булмый. Менә бу без беләбез, Чечня күпме халык иде. Нинди тавыш чыкты. Шуңа күрә андый теге тавыш бирү машинасын думада кабызырга ярамый. Алай, аһа, без проголосовали дип, милләттән баз кишеп булмый. 20% яки 40 миллион ул әз халык түгел. 40 миллион кешене кешеләргә ярамый. Менә шуны әйтергә теләгән идем. Бу эш әлбәттә мин акламыйм. Мөрәҗәгать үзебезнең бу 20% булган депутатларга гына мөрәҗәгать итсәк, әлбәттә аның нәтиҗәсе булмаячак. Мөрәҗәгать итәргә кирәк 100% депутатка һәм әйтергә, әйе, без 20% генә, әмма сез безнең фикергә колак салыгыз, чөнки бу шушы формада кабул ителсә бу закон, менә шушы хәтле халыкның хокукы. Без мөрәҗәгать иттек референдумда Татарстан халкына, анда урыслар да бар, безнең Татарстан урыслары.
Теге уақытта біздің тілге де барса да яқшы мүнәсәбәт көрсеттілер. Мне бы канун проект на Елены Пайцах, Иртеге Абитинте, Утрыш Булашах, Шанкре, Имухима, Аннун Турда, Слешигеле, мы слешу бизнес, он требует рекламы, да, он без Денои Рулмагас. Татарстан я угасыр каналында Тойону нуқтасы тапшыру, біз дауам итебіз. Чечня депутаты Шамсайл Саралиев, әлігі қанун проекта инициаторлары исімлігінен фамилиясын олдырттырды. Оның фикірінше туған тіліні сойлау носителлер деп айтабыз. Енді қазір мұның тұрында әлі тәфсілі бірек сілешіміз. Носителлер ішінде ихтияры бұла олмай. Туған тіліні үйрену олар ішін мәжбүрі хәм альтернативісіз бұлырға тиеш деп білдірді. Еңілік Хатиба оңлатып кетсәгіз, әмінде носителлер деген сөзіне еш айтылар. Тіліні ертушігіне деп айтып бұл нешік дұрыс болар еді? Носител дегенде тілінің иелеридір, енді шул тілде сөйлешуші, шул тілде аралашушы, бұл әлбетте тек башқа тілдерін білмей деген сөз түгіл, түп иелері шушын. Хужалары. Хужалары, әй, емірі шушын. Тілінің хужалары. Чечня бойынша аларының халетін қорасақ, анда 95%-тан артық халқы ол Чечня халқынан, милетінен. Шоған көрі аларға, аларының Татарстан білен ситуациялар шаштырылық түгіл. Анда бітінісі де чечен тілін ұқыр. Әбізде қызғаныш қоршылық. Республика тілдеріне қоршы шығушылар, онда Мәскеуді Гартеоменгі, өзі біздегілерінің бірсі де наси тіл түгіл. Милет тұрында сенен үшілер, я олар бітінней біздің милеттен түгіл, яке туған тілін білмеген өзі біздің бұвши милеттешілер, татар фамилиялы. Келіп шыға тіл білуші кішілер, милетке қоршы шығушы, бек аз шыңа көрі отанларға айтыр едім мен, мен бір ақылы оқытушы айтты, туған тілін білген бала мәрхәмәтлі бола. Демек, бұл проблеманы ксенофобияны көтерушілер арып мәрхәмәтсіз, шынке олар туған тілерін, яке біздің тілін білмейлер. Дегізілі конкрет қанын проектіна әйленіп қойты, құрметлі жемады, дегізілі әйленіп қойты, башқа қолықларға ихтияры, әміне тіл иелері, үйренірге тиеш дейілді. Кім сұңыл тіл елер? Нешік мұны білірге керек? Әдік, үлік біздің паспорты бізді біздің қойылғанды, біздің татар деп язылған еді, деймі? Оңашылы, әлі паспорт бойынша оңларға болыр еді. Ә бүгін сұң, үркілді үшінжік оңларға бола. Кім сұңыл насыз? Немен насыз тіл үйренірге тиеш ме, йоқ ма? Нешік мұны білірге бола? Тіл иесі, тіліні үйренсек тіл иелері болыр, тіліні үйренмесек тіл иелері болмаз. Шуңа көрі, аның ұл бит бәйлі әйбірлер. Шуңа көрі, мұнда бірінші ширатта бүгінгі мәселе ол тіл мәселесі, филология мәселесі түгіл. Ол хықуқ мәселесі, ол дөулетшілік мәселесі, ол федерализм мәселесі. Аңа нәқш олай деп қарарға керек. Хәм мұнда фәлән милетнің, фәлән көбірек милетнің хықуқы көбірек міне, Азырақ санлы милетнің құқығы азырақ мұны? Міне, бұ бүт шул тұрыда сілешірге матышабыз. Бұл мән мәселені алық қойарға ярамай. Шыңа көрі, әлбәтті, міне бүгінгі күнде ярылып ятатырған мәселе регионларының, республикаларының, түбәклерінің дөулет тілләрі мәселесі. Шыңа көрі, Татарстан республикасы, Башқырстан республикасы, Якутия республикасы бар екен, бұл дәулетлерінің, бұл субъектлерінің тілләрі яқланған бұлырға тиеш. Яқлау, ол, міне, біз не үшін бұл закон тирасында шул хатлы көп бәхәс алып барабыз. Шынки сүз бит бара, татар тіліне келешекте дәулетнің яқлауы болашақ мы? Яки болмайашақ мы? Яки ол ата-аналар ғаризасына түшіп қалашақ мы? Әгер де дәулет яқлы екен, ә дәулет ол мәжбүри системалар ол бетінде мәжбүрі системалардан түзілген әйбір ол дәулет бола. Демек, мәжбүрілік системадан шығарыла тіл. Біз тілі біз, татар тілі, башқа тілдер, субъект тілдері боларақ, әлбәтті дәулет яқылауына алар. Бұл қанунға не үшін біз тағы қаршы, істеп айтам тағы, қуатландырып. Шынки мұна бұл қанун проектлары, әм бұл насетлерін білеу, Класстағы балаларыны, ата-аналарыны, мәктептегі бүтін ұқытушыларыны икіге бөлді, әм жәмғиятті икіге бөлі. Мен ойлым бұл 282-ші мәдді бойынша бұл экстремизм. Балаларыны бөлі. Милли тауыз шығаратырған жинаят әйбір бұл. Өзімнің шығышымда да, Мәскеуде де шуны айттік. Тарқата жәмғиятіне. Законлар әуіште балаларыны бөлі біз. Туған тіл дәрісі келіп жетті, шортлатып балаларыны икіге десіз. Икіге ғана түгіл, үшке бөлерге керек бұл. Русны, Татарны, хашу, ұшыны тағын бір класқа шығарып жіберіге керек.
Мұғайын Татарстан депутаты болған қазір. Тіл бойынша барған дегіл Татарстан Татарстанға деп. Әбет біздің Татарстан Татардағына түн. Сібірде көп мұ татар бар, күн батыр Сібірде, түменде. Оларыны кім қойғырта? Әм мәне тағы мен бір әйбірін әйтейм әлі. Совет шырында бұлайды. Мәне ұрыс, енді ұрыс деген әйтілмейдірі, национальный политика, национальный идеология дегенде ұрыстан қолғанларының шушымды мәнфәғәтлері көзді әтілайын. Әқәзір алыштырылды национальный идеология, национальный... Онда тегі башқа қолылар түгі ең бірінші ұрысының өзінікі құйылған. Әйті бұзырға керек, мұнашы сұңғы өзғиетті, Россияда туған тілерін ұқтауға бәйлі барлыққа келен шушы өзғиетті бірінші түгерек үстелі ұйыштырылды. Бірінші істе 21 май күні Мәскеуде Россияның көпкіне милі республика өкілері қатнашында бірінші түгерек үстелі өзді. Хәм оның әчесінде туған тілеріні яқылау мақсатынан Россия халықлары демократик конгресс іштемәгі харекетіні бұлдыру тұрындағы қорар қабыл етілді. Бұ бары бір нендейдір бір нәтиже көбік енді бірлешу формасында шылай бет. Әнді... Нәтижесін көріге келіп башта. Біз күте... Сөздер біз... Әттімен мен әр. Сөздер, язулар, мені құлай істел артында сөйләшулер, мені құлай сөйләшулер. Алар қал итмей. Бүтін әйбіріні халық қал ете. Мені халқыбызға мені үші фикіріні жеткіріге керек. Бұл бет әсірі бұл халық. Мені мұнда бұл айта, мені біз мені ұқып шықтық ол ені, мені мұнда бұл ай ішлесең бұл айрақ болар е, тігілек ішлесең тігілек айрақ болар е. Йоқ, өзіңнің милетіңі құя білу йоқ. Рус халқы алдында думыда шығып, рус күшісіне аңнатырға тейшсің, депутат екенсің. Аңнат шығып. 21 майда Мәскеудегі отырышта түгерек істелді, нәк мұна жұл халық, Россия халқы айтты, мен шақ қаттым, 20 ләп түбәктен келген күшілі әранда. Шынды ақылы қанымлар менлар әлі көргенде, шылқы академиклер, профессорлар әйтелер, мен етім, оның видео язмасын біз Татар Конгресінің сайтына қойдық, оны сізді таба аласыз, құрығылы стол 21 майдегенінен. Шыннан көтерілді, әм шыннан сұң енді мұна 31 майда өзәк телевидіңді бізге қоршы мақсус репортажлар жебірі башадылар. Шынада тәсірі болды. Біз бітәлі 11 июн күні Мәскеуде Татар жәмәғатшілігі Россия Конституция хәм халықаралық құқық негізінде түбек хәм ашылық халықларының тілдерін сақтау қолдану проблемалары деп аталған тағын бір түгерек үстел ұйыштырды. Хәм түгерек үстел есімінен Россия думасына туған тілдерін ықтияри оқытуға қалдырмауын сұрап мүрәжағат қабыл етілді. Бұл нендейдір дауамы бар деген сөз әсәр абай. Барыбір кішілер халық сөзі былай ғана Әлі іштіп күне қалдым, бұнда тегі атақлы Мәскеуден енді Артеменко деген ханым. Нәрседер мені қазанда ұздырған, бұнда бәлкі Фәлдес абай сіз қабардардыр. Мені 12 июн күнін әқшуңа келіп жеттік, тәзірі хронологияны оңлатып кетесі. Келеді шеге кімдір біл Мәскеуде мүмкен, қазанда туған тілерін ұқытуға башылаңа түгерек үстел өзді қаманда Россия Мәғариф министрінің этно-мәдени стратегия өзегі жетекшесі Ольга Артеменко да қатнашты. Әдегіз әлі онда еңғыратқан бір фикірлерін тыңлап өзіғанар дауам етірміз. Если бы не республика Татарстан, то у нас не было бы такого поручения. Татарстан Республикасы болмаса, мәғариф системасында милли регионал компонент болар еді. Татарстан Республикасы болмаса, прокуратурадан да көрсетмелер алмас едік. Вариативлық бұл ситуациядан шығу жолы. Фәндес абай, сіз береді болдығыз. Татарстан Республикасы болмаса, қаршы тұрушы болмас еді. Ол бір яқтан дұрыс айта. Фәндес абай. Әйе, мен анда қатнаштым, мені шақырдылар. Мен анда бір 25-30 минут шамасы өзім тіліп. Олар 5 мина минут берселерді айтасын айттым дұрысын. Әмі аларының фикір өзгермеді, шыл келіш қалды. Әмі біз нәлі ол бұ ханым нәрседе ғайыплі. Татарстан бірден бір республика дәулет тіліне сылтап, өзінің дәулет тілі тұрында закон қабыл етті. Бұл дұрыс түгіл деп. Нешегенде сен конституцияда язылған екен дәулет тілі, ол тұрда закон қабыл етілмес. Шыны көзде тұтып айта бұ, мұна біз ғайыплі деп. Кімгәдір шығанақ болғандыр. Әмі мен шыла өлім, онды ішірашылар бізге көптен керегеді, икен рәк масштабта керегеді. Бік көплер ялғышып ойны, мені шушыларының сөзлеріне ашанып, бізні сөгелер, бізні қорғайлар. Әбізді біз информацион соғышыны ұттырабыз бүгін көкінді. Ең құрқынышы бізге бүгін әлі әйтмей, біз мені қазір әйтеген даны. Бұл прокурор да түгіл, Путиннің түгі әйткен сөзлері да түгіл, әмі ең бірінші шыратта дәулет тарафынан милли мәктеплерінің тұшман етіп көру.
Ол бит бірнеше жерде айтылды. Мен бу ханым тарапынан айтылды 2008 жылда. Аннан соң Нарышкин дума рәйсе жетекшілігінде бір команда язды. Бу өткен хәл турында түгел, бүгінгі хәл. Менә шул мөнәсәбәт дәвам итә. Менә шул безгә шикләнеп карау, душман дип карау, ышанычсыз халык дип карау, ышанычсыз кешеләрне әзерли торган мәктәп дип карай торган сәясәтне үзгәртмичә, бернинди закон белән берни үзгәртә алмыйбыз. Шуннан башларга кирәк. Үзебез менә оборона белән җигеп булмый сугышта. Һөҗүм кирәк. Информация вен хэжум. Гафу итүлерлерін сұрық. Гафу итінсіндер біздің алда. Хамна бу ханым, мина бу ханым арқылы... Әбістік ұтырабыз. Информация вен соғышын ұтырабыз. Хам бу ханым арқылы Путин тарафынан да сөздер айтылды. Анын арқылы докладлар ясап, мина рус милетшілерінің фикірі юғарыға жеткірілді. Биш рус милетшісінің фикірі қазір бітін дәулетке таралды. Хам шуның арқылы біз әйе. Аңа қаршы мына Марат Латфолин кебек фәндәсәбе кебек йөзләрчә, дистәләрчә экспертлар һәр кайда әйтеп, аларның аргументларын йыга барырга тиеш. Һәм йыгырга бик җиңел булыр иде. Әгәр дә шакырга йөмә шунда безнең яңга. Шакырга. Киләмәсең ул Әсәр абый. Ну килми икән ул вакытта үзенә аларга тиеш шулай берне. Ни өчен ул безне өйрәтә? Әгәр дә инде ул чыннан да безнең милләтне уку алымын кире кага икән, Путинга дөрес фикер бирми икән, Путинга дөрес фикер бирми һәм шуны халыкка, урыс халкына сиңдерә икән, без бит әйтергә тиешбез, без үзебез әйтергә тиешбез. Ямагат, без гомер буе урысны зурладык, бийек халык дип хөрмәт иттек. Менә хәзер инде ул безне зурларга тиеш, без бийек халык дип. Әгәр дә безне шундый хәлгә куя икән. Хөрмәтле җәмәгать, безнең тапшыруыбызның вакыты шикле. Иртәгә Дәүләт Думасында бу канун проекты карайачак депутатларга бүген нәрсә әйтер идегез? Менә экранга. Бер генә сүз әйтәсем килә. Менә бик дөрес әйтте Фәндәс. Эмоцияларны калдырып булса да менә. Әгәр дә алар чыннан да бөтен Россияда булган республикаларның, халыкларның депутатларын берләштереп, бер тавыштан, бер сүздән чыгып әйтсәләр, ул вакытта тәсире көчле булырга мөмкин. Ә инде безгә карата, әгәр дә без үзебез генә булсак, ул вакытта, менә әйтә бит кеше, поступок ди. Сез безне тыңламыйсыз, безне аңламыйсыз дип, менә депутатлар Госдуманы калдырып чыгып китсәләр, ул вакытта әйтәчәкләр. Бәйшеннән дә ни өчен депутатлар чыгып киттеләр соң, Татарстаннан килгән депутатлар. Менә шушы фикер яңгырарга тиеш һәм кабул итәргә тиеш. Үтсә дә, үтмәсә дә, без туктарга тиеш түгел. Милләттәшләрне, ата-аналарны үзебезне аңлатырга һәм мәгарифебезне ныгытырга тиеш. Бернинди думаның мин комитетының һәм аның карарына бернинди өметем дә юк, ышанмыйм да. Җәмәгать, бер нәрсәгә игътибар итегез әле. Ни өчен илнең хәле начарланган хәлдә, көннән-көн катлауланган хәлдә, тышкы яктан да, чит илдән дә, эчтән дә, шуңа синхрон рәвештә милләтләрне берсенә берсе карап берләштергә тырышалар. Нәрсә икән максаты? Уйланыйк шул турда. Минем уйлавымча, бу Россиянең гомумән дәүләт буларак җимерүгә юнәлтелгән сәясәт. Менә бу тел мәсьәләсе. Шул ишке фронт ачу, второй, икенче фронт дигән фронт ачу. Менә бездә тышта килә дигән безгә ябырылу. Санкцияләр формасына һәм иштәге проблемаларның үсеп килешенә өстәп, ишке фронт ачып, Россияне тизрәк җимерү сәясәте белән үткәрелә дигән минем шигем бар. Фәндә сабый, менә бүген без иртәгә шушы канун проектын карашак депутатларга нәрсә әйтер идегез? Татарстанны ятка калдырмагыз. Битараф булып, бигрәк тә инде яклап тавыш биреп. Оятсыз булырсыз, гомерлек канытылмассыз, тарихта калырсыз, исемнәрегез калыр. Татарны саткан депутатлар дип. Бердән булып каршы бирегез тавышны һәм башка депутатларны да шуңа өндәгез башка республикалардан. Намусыбызны саклыйк, отылсак та, җиңелсәк тә. Һәм әлбәттә, бөтен думага карата ул фикер яңгырарга тиеш. Бөтен депутатларга үз фикеребезне җиткерик. Татар сүзе генә түгел. Бөтен күпчелек Россия милләтләре нәкъ шушы фикердә тора, әмма аларның
Татарстан Республикасы кебегу үсюзін жеріне жеткіріп, әйтерлік күшлері потенциалы да бәлкі жетмейдір. Әмі бұ фикірін жеткірігі керек, әмін келіше мәңгімедешлер білен принципиал болырға керек. Қой вақытта үсюзіңі әйтіп, үзіп әйту де бік керек. Нәтижесі үшін күрешіруге керек. Мені шуңсы мәкен. Хәм сұңғысы. Шыннан да, думан енді қарар қабыл етсе де, 7 миллион татар қала. Бүгін ұл закон қабыл етілер, бірнеше елден башқасы қабыл етілер. Бізге өзі біз болып қалу керек, бұ біздің ешу өрәуішіміз, бұ біздің фикір сүру өрәуішіміз, хәм өзі бізге тұғыры болып қалық. Шынанда үмітсіз шайтан тілер, хәм ғумен алғанда ертеге шынанда мүхім күн, біз үмітлер оқланыр деген тілекте сау болашабыз. Есен емін болығасыз.